Аяулы жар, білікті маман, қамқор ана, мұның бәрі елдің тал бойынан табылатын баға жетпес қасиеттер. Нәзік жандылар отбасы ұшақ қасының ырыс берекесін сақтап, өскелең ұрпаққа тәрбие берумен қатар қоғамның сан алуан саласында белсенділік танытып жүр. Елімізде іскер әйелдерге көрсетілетін қолдау да көп. Өзгеге өнеге тұтар осындай тұлғаның бірі жайлы тілшіміз Айнұр Ақылбайқызы әңгімелейді. Кәсіпкер әйел іскер ханым, бүгінгі қоғам үшін бұл қалыпты түсінікке айналды. Нәзік жандыларымыз билік басында ер азаматтармен ұйық теңестіре жұмыс істеп жүр. Солардың бірі Айгүл Алтынбекова. Бұдан 16 жыл бұрын жан-жарымен бірге елордаға келіп, жас астананың қалыптасуына өз үлесін қосуды мақсат еткен. Мемлекеттік бағдарламаның қолдауымен жеке құрылыс компаниясын ашып, ірі 8 жобаның негізін қалаған. Любой бизнес тяжелый. Кез келген кәсіптің өз қиындығы болады, сондықтан қажыр қайратпен қатар сенім қажет. Сол кезде ғана адам мақсатқа жетіп, діттеген жоспарын жүзеге асыра алады. Оның үстіне бүгінде кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан нақты қолдау көрсетіліп жатыр. Ендеше еңбек етіп, еліміздің дамуына үлесін қосам деген адамға жол ашық. Қазір ғылым, білім, техника, ақпарат пен сауаттылық заманы. Мойындау керек, іскер әйелдер әр саланың қыр-сырын меңгеріп, кәсіби тәжірибесін көпке үлгі етіп жүр. Өзге шығыс елдерімен салыстырғанда қазақ халқы қызын еркін тәрбиелеп, қоғамның белсенді мүшесі болуына жағдай жасайтыны айдан анық. Бүгінде кәсіпкерлікпен айналысатын қыз-келіншектердің қатары күн санап артып келеді. Біз қазір кәсіпкер әйелдермен ұдайы кездесу өткізіп, бизнесінің жандануына барынша дем береміз. Еліміздің әрбір өңірінде кәсіпкерлікті қолдау орталықтары ашылып, жан-жақты қызмет етуде. Онда жаңа өндіріс ошағын ашу және жұмыс жасап тұрған бизнесті тиімді жүргізу, қаржылық және құқықтық кеңестер, сыртқы нарықта жетістікке жету бағытындағы тегін қызметтер көрсетіледі. Әйел бір қолымен әлемді, екінші қолымен бесікті тербетеді деген қазақтың қанатты сөзі бекер айтылмаса керек. Айгүл Алтынбекова Астананың аспанымен астасқан зәулім ғимараттарды тұрғызумен қатар 4 баланы бағып қағып отыр. Бұл да көпшілікке үлгі, өзгелерге өнеге болар жетістік. Айнұр Ақылбайқызы, Берік Ақтан, Ерлан Наурызбаев, Астана.